Бүгінгі таңда Шымкент қала білім басқармасына қарасты 701 мекеме жұмыс жасауда. Оның ішінде 158 мектебіміз бар. 158 мектептің 133-і мемлекеттік мекеме, 5 мекемеміз мектеп интернаты, сондай арнайы мектеп интернаты 5 мекеме, кешкі мектеп 4 мекеме және жекеменшік мақсатта жұмыс жасайтын 11 білім мекемесі қызмет етуде. Одан өзге 501 балабақшамыз қызмет жасайды. 501 балабақшаның 79 балабақшамыз мемлекеттік үлгіде, 416 балабақша жекеменшік балабақшалар. Сондай ақ білім жанынан ашылған 6 шағын орталығымыз қызмет етеді. Ал енді өздеріңізге белгілі, былтырғы оқу жылынан бастап біздің қаламызда 11 колледж қызмет етуде. 11 колледждің ішінде 11 мемлекеттік колледж, 18 жекеменшік колледж, жалпы саны 29 колледж қызмет етуде. Енді 701 мекемеде бүгінгі таңда 294 мың 222 оқушы білім, тәлім алып, тәрбиеленуде. Одан өзге балаларымыздың сабақтан тыс бос уақытын ұйымдастыруға жұмыс жасайтын 9 мекемеміз бар. 9 мекемеде, әрине, біздің қаламызға 9 мекеме аздық етеді. Алдағы уақытта бұл бағытта желіні арттыру бойынша жұмыстар жүргізілуде. Мына әкімшілік іскерлік орталығында әлеуметтік серіктестік тұрғысынан жаңа ғимарат бой түзеп келе жатыр. Ол да біздің балаларымыздың қуанышына қызмет етеді деп күтудеміз. Бұл мекемелер біздің осы қазір алдарыңызда айтып отқан 701 мекеменің балаларының сабақтан бос уақытын ұйымдастыруға қызмет етеді.